абай атындағы қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры ұлыбританияда өнер көрсетті. Концерт Лондон орталығындағы Колизей театрында өтті. Өнер ұжымы Шопеньяна және Шахерезада атты бір актілі классикалық шығармаларды ұсынды. Соны формалар мен стильдерге толы қос балетті көрерменге жаңаша жеткізуге тырыстық, дейді орындаушылар. Абай атындағы қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры биыл 85-ші мерейтойлық маусымын өткізіп жатыр. Қазақ әртістерінің Лондондағы гастролі Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшілігінің, сондай ақ еліміздің мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен Жастар жылы және рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті.